Құқықтық статистика және арна есеп комитеті 26 жыл бұрын президент жарлығымен құрылған. Барлық мемлекеттік органдар жеке заңды тұрғындарды елдегі заңдылық пен құқық тәртібінің жай-күйі туралы ақпаратпен қамтамасыз ететін мемлекеттік орган. Бүгінде департаментте бірнеше маңызды жобалар іске асырылуда. Гүлдан Айдарқызы баяндасын. Департаменттегі маңызды жобалардың бірі электрондық қылмыстық іс жобасы. Бұл жоба азаматтардың құқтарын қорғауға бағытталған. Қылмыстық процеске қатысушыларға қылмыстық іспен қашықтықта танысуға мүмкіндік береді. Бұдан бөлек, е-заң көмегі, е-сараптама офлайн қосымшасы, функционалдары сияқты цифрлық жобалар іске асырылған. Құқтық статистиканың тұтастылығы, объективтілігі, жеткіліктілігі, ашықтығы, қолжетімділігі ол біздің жұмысымыздағы ең басты принциптердің бірі. Осы бағытта біз 24 арна есеп жүргіземіз. Әр жаңағы есептің өзінің ішінде жүздеген мыңдаған параметрлер бар. Енді олар дегеніміз не? Енді қарапайым тілмен айтатын болсақ, ол яғни қылмыстық, азаматтық, әкімшілік саладағы барлық құқық бұзушылықтар. Мысалы, қанша адамдар сыбайлас жемқорлық қылмыстарын жасағандығы, кім терроризм мен экстремизм үшін жауапкершілікке тартылды. Құқықтық статистика және арна есепке алу жөніндегі комитетте қамқор.кз порталы жұмыс істейді. Бұл азаматтарды елдегі және оның жекелеген өңірлеріндегі қылмыстық жай-күйінен хабардар етеді. Әрбір азамат үйден шықпай-ақ жасалған қылмыс туралы өтініш бере алады. Өзіне салынған айыппұлдарды тексеріп, қылмыс туралы статистиканы карталар бойынша криминогендік жағдайды көре алады. Айта кетейік, департамент іс-түссіз жоғалғандар, теріс қылықтар үшін мемлекеттік қызметтен босатылғандар, кәмелетке толмағандарға қарсы қатысты қылмыс жасағандарға да есеп жүргізеді. Гүлен Айдарқызы, Диас Талғатұлы, Алтай ақпарат.